Шымкенттік шаруалар жергілікті ауыл шаруашылығы басқармасына өкпелі. Айтуларынша, аядай жерді игеруге су жеткізіп бере алмай отыр. Ол аз болғандай, өткен жылы дихандарға тиесілі жеңілдіктерден де құр қалған. Шаруасы шатқаяқтағандар Аманат партиясынан көмек сұрады. Тұрғындардың базынасын біздің тілшілерде тыңдап келді. Бейне сюжетке кезек берсек. Шымкент мегаполис болғанымен ауыл шаруашылығы бағыты өркендеп тұр. Етті, құсты бағыттағы жұмыс жанданып тұрғанымен, егістік жерге келгенде базына көп. Шаруаларды тығырыққа тірейтін негізгі мәселе ағын су тапшылығы. Су басқармасының бәрі жаңа мәлімет беріп отыр ғой. Оның бәрі жалған. Оның бәрі жалған. Мына мемлекеттен ақша бөлінеді, ол тиісті жерлерге бармайды. Мен өзім куәмін. Себебі жаңа су бармайтын жерлерді жаңағы тазылап жатыр, су арасын жер ол қалып жатыр. Жаңа латоктары ескі. Ол совет кезінен келе жатқан. Оны мен бала кезімнен білем. Ал оның бәрі тесілген. Оның бәрі жарты жолда ағып кетеді. Ол берген сулары 1000 куб су беретін болса халыққа, оның жартысы жерге кетеді, ағып кетеді. Жолдан ұрлайтыны бар, оны қадағалап жатқан ешкім жоқ. Шаруалар тиісті басқарманың басшысын көрмегелі көп болды дейді. Тіпті танымайтын да көрінеді. Істің басына келіп, дихандардың жағдайын сұрап жатқан атқа мінерлер жоқ. Осылай дегендер мәселесін тиісті министрлікке жолдамақ ниетте. Мен өзім осы Көкбұлақ ауылына 20-шы жылдан бері ауыл биі болып тағайындалғанмын. Содан бері біреуі келіп, сіздер қай жерден су алып бастыңдар, сізге су жетіп жатыр ма деп ешкім келген емес, келмейді де. Мамандар келіп, сол ауылдың тұрғындары мен болмаса ауылдың биі менен жаңағы аралап көзімен көрсе, соның бәрін түсінетін еді. Сол кезде ақша бөлінсе, дұрысынан осы кезде халық осындай нәрсеге душар болмайтын еді. Шаруалар соңғы жылдары ауыл шаруашылығына бөлінетін субсидиядан да қағылған. 2020 жылы қолға алынған шаруашылыққа салынатын салығын төлемегендері себеп, дихандар берешектен жалтаратын ойы жоқ, тек жергілікті биліктің осынау бастамасынан хабарсыз болып шыққан. 2019 жылы күздің күні осындай налог шықты. Жерге, ауыл шаруашылық жерге сұранды. 91700 теңгеден гектарына, 91 теңге 70 тиыннан әр квадрат метрінде төлейді ауыл шаруашылығына деп. Ол шыққан кезде біз білмедік. Тиісті жәрдемақы шығып жатыр деп республиканікінен естиміз да, біз бір тиын алған емеспіз. Мысалға, бізге ол жәрдемақыны қолыңызға беріп жібермейді ғой сен соның егесіңіз деп. Сіздің шотыңызға түсу керек шағыңды бойынша. А шотқа түскенде бізге арест алмай шот, ол ешқандай жоқ. Барлығы неге сондай? Әйтпесе дұрыс мемлекет беріп жатыр. Налог төлемейсіз, төлейсіздер жаңағы содан арест алып, содан дегенесі ешқандай не қылады. Тұрғындар бір айналдырғанды шыр айналдырған жергілікті басқарманың жауапсыздығынан шаршаған. Сол үшін қала әкімі Ақжар, Көкбұлақ елді мекендеріне келіп, шаруалардың мәселесін көрсе деген өтініштерін де айтып жатты. Әзірге базыналарын аманаттықтарға жеткізді. Ал белсенді ұйым ауыл шаруашылығын көркейту бағытында мақсатты шараларды қолға аламыз деп отыр. Перизат Биназарқызы, Амантай Әуелбеков, Диана Әлиқызы, жаңалықтар.